Жаханнан бірер ақпар. Йеменнің Сауд Арабиясына қашқан президенті халқын шиит хуситтерге қарсы көтеріліске шақыр. Ал Біріккен ұлттар ұйымы бұл мемлекетте зорлық-зомбылықтың өршуіне алаңдап отыр. Араб республикасындағы жағдайдың ұшуына экс-президент Салехтің қастандықтан қаза табуы себепші. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Соңғы бір аптада Йемен астанасы Санада қарулы қақтығыс күшейді. Онсыз да мұнда 3 жылдан бері Ираншыл шиит хуситтер Сауд Арабиясымен батысқа арқа сүйеген үкімет жақтастарымен соғысып жатыр. Ал осыдан бірер күн бұрын сол хуситтерге одақтас экс-президент Али Абдулла Салех Ираннан түңіліп Саудияның жағына шықты. Салехтің ойынша хуситтер Тегеранның айтағына көніп, көрші елдермен жауласып, билікке таласып, Йеменді алапат аштыққа ұшыратты. 6 күнде Салехтің қолдаушыларымен хуситтер арасындағы атыстардан 125 адам қаза тауып, 238-і жарланды. Бұл жанжалдың нәтижесі сол, мемлекеттің бұрынғы басшысы дүйсенбінің кешінде қастандықтан қаза тапты. Салехтің өлімінен кейін елдің Сауд Арабиясына қашқан президенті халықты хуситтерге қарсы көтеріліске шақырып отыр. Мен Йеменнің ұлы халқына құрбандар үшін көңіл айтамын. Бұрынғы президент Али Абдулла Салех отбасының да қайғысына ортақпыз. Ал барлық провинциялардың халқын террористер мен қылмыскерлерге қарсы көтеріліп, олардың билігінен бас тартуға шақырамын. Хуситтер Салехтің машинасын Сананың шетінде РПГ ракетасымен қорқытып тоқтатып, содан кейін өзін атып кетті. Көп кешікпей бұл туралы видео бүкіл әлемге тарап, экс-президенттің мерт болғанына күмән қалмады. Али Абдулла Салех 1942 жылы дүниеге келді. Ол Йеменді 33 жыл басқарып, 2011 жылғы араб көктемі революцияларынан кейінгі толқулар нәтижесінде орнынан кетуге мәжбүр болды. Одан кейін шииттер бас көтеріп, мемлекет астанасымен бірқатар провинцияларды жаулап алды. Елде Иранның ықпалы күшейді. Йемен араб монархияларының шабуылына ұшырап қана қоймай, блокадасына да түсіп, миллиондаған адам аштыққа душар болды. Йеменде 25 миллион адам тұрады. Соның 20 миллионына көмек қажет. Тағы 7-8 миллион тұрғын аштыққа ұшырап, шұғыл жәрдемге мұқтаж болып отыр. Салехтің қазасы хуситтерге рух берсе, сүниттік Саудия бастаған коалицияға үлкен соққы болып тиді. Қазір сол коалицияның алдында екі жол ғана тұр. Не соғысты әрі қарай жалғастыру, не шииттермен бейбітшілік жөнінде келіссөз жүргізу. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.